Тігін машинасын жетілдірген азаматтың есімі ел аузында әлдеқашан айтылып қалған. Исаак Сингердің өмірбаянында мұндай атақты ештеңе көрсетпеген сияқты, бірақ өмірде өз әзілдері бар. Әнші аштықтан аман қалу үшін өз машинасын 10 күнде жасап шығарды. 160 жылдан астам уақыт бойы барлық өркениетті елдердегі үй шаруасындағы әйелдер өмірді Сенгер тігін машинасынсыз елестете алмайды. Бірақ олар бұл кәсіпорынның қалай құрылғанын және неге сонша табысты болғанын біле ме? Желкенді тігу үшін 14 ғасырда пайда болған алғашқы тігін машиналары өте ауыр және тұрмыстық пайдалану үшін өте қолайсыз болды. ХХ ғасырда Англияда, Австрияда және Америка Құрама Штаттарында тігін машинасы өнертабысы үшін көптеген патенттер берілді. Бірақ олардың ешқайсысы өз өнертапқышына даңқ немесе танымалдық әкелмеді. 1811 жылы 26 қазанда Америка Құрама Штаттарында болған Исаак Меррит Сингердің дүниеге келуін тарих күтіп тұрған сияқты. Ол Германиядан келген еврей иммигранттарының отбасының баласы болды. Ысқақ бала кезінен тәуелсіз болуды үйренді. Әнші 10 жасында көрші қызды жүкті етіп алған деген аңыз бар. Жас Дон Жуан туған қаласынан кетуге мәжбүр болды. Ол кезде оның ата-анасы ажырасып кеткен. Содан бері Ысқақ өзінің сүйіспеншілігімен таң қалдыруды тоқтатпады. Нағашысынан 10 ресми баласы болған. Әншінің барлығы 28 баласы болды және ең жақын әйелдер. Ысқақ 12 жасында ағасының үйіне көшіп келіп, күнкөріспен айналыса бастайды. Ол жергілікті механизаторға шәкірт болды, бірақ көп ұзамай бұл жұмыстан жалығып кетті. Ол саяхатшы труппаның актері болды. 20 жасында сахнадан кеткеннен кейін ол Эри каналының құрылысында жұмысшы болып жұмыс тапты. Жұмыс қиынға соқты, әнші тау-кен өндірісін қалай механикаландыру туралы ойлана бастады. Дәл сол кезде ол өзінің алғашқы өнертабысын 2000 доллар көлемінде жеке табыс әкелген бұрғылардың жаңа түрін патенттеді. Шамамен сол уақытта Исаак ағаш кесу және ағаш өңдеу машинасын патенттеді. Дегенмен бұл өнертабыстар ерекше сәтті болмады. 1850 жылы 39 жасында Сингер өмірін өзгертуге шешім қабылдап, Нью-Йоркті жаулап алуға аттанады. Онда ол баспаханада жұмыс істей бастады, теру машинасын жетілдірді. Іс жақсы жүріп жатқандай көрінді, бірақ бір күні баспаханадағы жарылыс Сингердің зерттеу нысанын қиратты. Жаңа шеберхана іздеп жүріп, өнертапқыш өзінің тігін машинасының үлгісін мақтанышпен көрсетіп жатқан дизайнерді кездестірді. Ол айтарлықтай жеңіл және тұрмыстық пайдалану үшін ыңғайлы болды, бірақ оның әлі де кемшіліктері болды. Бір тиынсыз әнші достарынан 40 доллар қарыз алып, тура 10 күннен кейін тігін машинасын жасап шығарды. Ол әлі күнге дейін қолданылып келеді. Ысқақ жіптің шатасуын болдырмай, ченокты көлденең қойды. Оның дизайнында мата үстелі мен ине ұстағышы да болды. Бұл үздіксіз тігуге мүмкіндік берді. Әнші өз туындысын екі қолмен де операция жасауға мүмкіндік беретін табанмен жабдықтады. 1851 жылы Исаак Сингер өзінің өнертабысын патенттеп, оны 100 доллар тұратын сатылымға шығарды. Алайда сатып алушылар мұндай қарапайым заттың неліктен жоғары көтерілгенін түсіне алмай, ақшаларын бөлісуге құлықсыз болды. Содан кейін Исаак тарихта алғаш рет маркетинг деп аталатын жұмысты жасады. Ол тіпті ең талғампаз сатып алушыны сендіретін айқын артықшылықты табуы керек болды. Осылайша әнші ұзаққа созылатын өнім шығаруды шешті. Бұзылғаннан кейін механизмдердің зауытқа қайтарылғанын немесе жақын маңдағы қоқыс үйіндісіне лақтырылғанын біліп, ол машиналарының жеке бөлшектерін сата бастады. Енді қожайындар оларды үйде өздері жөндей алады. Әнші жарнама әдістерінің шебері болған, сонымен қатар әйелдерге де қырағы болатын. Осылайша оның компаниясы гүлденді және 15 жыл ішінде сатылымдар 127 есе өсті. Исаак бәсекелес компаниялардың патенттерін сатып алу арқылы дауларды оңай шешті. Бақытымызға орай, оның компаниясының табысы оған мүмкіндік берді. Жәрмеңкелерде бірінші болып әнші бақ сынады. Бұрынғыдай жас жігіттерді ренжітпей, әдемі қыздарды пайдаланып өз өнімдерін жарнамалаңыз. Жарнама жаппай құбылысқа айналмас бұрын, танымал тұлғалардың ерікті және риясыз мақтауы өте құнды болды. Ал Сингер тігін машиналарын барлығы мақтады. Полярлық қаһарман Адмирал Берд алтауын өзімен бірге солтүстік полюске апарған Үндістан басшысы Махатма Гандиге дейін. Ол әнші тігін машиналары адамзаттың пайдалы санаулы өнертабыстарының бірі деп мәлімдеген. 1908 жылдан бері компанияның кеңсесі Нью-Йорк қаласында, қаланың ең биік ғимаратына айналған арнайы салынған зәулім ғимаратта орналасқан.